Ғабит Мүсірепов өңірдегі Бақуатты ауданының бірі. Мұнда биыл 2000-нен астам адам еңбекпен қамтылыпты. Оның 900-ы жаңадан пайда болған жұмысқа тұрған. Жалпы еңбекақы 206.000-нің шамасында. Үстіміздегі жылдағы өсім 20.3%-ді құрап отыр. Осы және өзге де деректер облыс әкімі Айдарбек Сапаровтың қатысуымен өткен жиында айтылды. Өнеркәсіп өндірісінің көлемі 34.9 миллиард теңге немесе 109.5%-ға құрады. 41.2 миллиард теңге инвестиция салынды. Бұл өткен жылғы деңгейден 8.4%-ға жоғары. Жеке инвестициялар көлемі 105.4% немесе 39.1 миллиард теңге құрады. Құрылыс жұмыстар көлемі 6.5 миллиард теңгені құрап, 13.5 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5.4%-ға артық. Баяндама аяқталғасын жұмыс сапарымен жүрген Айдарбек Сапаров проблемаларға тоқталды. Күрмеуі күрделі түйіндер Бақуатты деп бағалаған ауданның өзінде баршылық. Алғашқы мәселе мемлекеттен берілген миллиондардың игерілмеуі. Мысалы, биыл аудандық ақжағал азаматтар бақандай 630 миллионды іске жаратпапты. Ақша беріватыр, жағдай жасалыватыр. Почему не осваивать? Вот бір вопрос. Екіншіден, қаншама жұмыс жасалса да, алдындағыда кімдер біраз жұмыс жасады? Сіз жаңа бастап істеп жатсыз. Сальдо миграция 572 человек, отрицательное сальдо. Это почти, если на коэффициент семей разделить, это порядка 150 семей уезжает в год получается. Адамдардың кіндік қаны тамған ауылдардан не себепті көшетіні бес саусақтай белгілі. Елді мекендерде жыл бойы істейтін жұмыс жоқ. Бұл жерде жергілікті атқарушы билікті де шаруаларды да сынай аламыз. Соңғылары мыңдаған гектар жерге дән себет, мемлекеттен миллиондап субсидия алады. Алайда тұрғындардың тұрмысын түзеу дегенде сараңдық танытады. Айдарбек Сапаров іскер жандарды қалтамен қатар халықтың да қамын ойлауға шақырды. Оянайық кішкене, жұмыс жасайық, елге жұмыс жасайық, елдің ойынан шығайық. Өйткені мемлекетте қаншама қаржы бөлініп жатыр. Налогов собирается там у вас всего лишь 2,4 миллиардов. Всего налогов сельхозтоваропроизводители платят. 7,5 миллиард субсидий получают. Кроме этого, на содержание, образование, здравоохранение, соцзащиты, масса других вопросов порядка 12 миллиардов уходит. Сандардан қортынды шығарсақ, мемлекеттің шығыны 5 елі, ал кірісі мен субсидиясы көл көсір кәсіпкерлердің салығы аз екенін ұғынамыз. Жиында жергілікті белсенді азаматтар көкейлерінде жүрген проблемаларды да көтерді. Ағайынды әр түрлі мәселе алаңдатады. Петропавл Дружба бағытында 20 жыл бойы автобус қатынады. Осыдан 3 жыл бұрын қоғамдық көлік маршрутын қысқартты. Мұның салдарынан 6 ауылдың тұрғындары тұрақты түрде қатынайтын автобусыз қалды. Каждый месяц проводим конкурсные процедуры по этому маршруту. Но в связи с состоянием автомобильной дороги... Маршрутты қысқарту болған жоқ. Біз бұл автобус бойынша әр ай сайын конкурс ұйымдастырамыз. Көлік жолдың нашарлығынан діттеген жеріне жете алмайды. Тасымалдаушылар жағдайды осылай түсіндіріп отыр. Атқамнерлерді бірлесе жұмыс істеуге шақырып, жиында қорытындылаған соң Айдарбек Сапаров Новоишимск ауылында салынып жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешенімен танысты. Нысан келер жылдың басында тапсырылады. Ал жазда абаттандыру жұмыстары жүргізілмек. Әңгіме барысында аудан басшысы жүзу бассейні мен ескі дене шынықтыру сауықтыру кешенін күрделі жөндеуден өткізуге көмек сұрады. Бассейн, в принципе, действующий, посещение очень хорошее. Какая сумма финансирования? Нам 66 миллионов на бассейн, да, и чуть поменьше будет на фок. Что, ну давайте рассмотрим. Биыл аудан орталығында 50 пәтерлі үй салынды. Баспана келер жылы тапсырылады. Бұл нысанмен де облыс әкімі танысты. Сколько квадратов здесь? Здесь 56 квадратов. 56 квадратов. Три комнаты, да? Двухкомнатная. Двухкомнатная, с кухней. Да, с кухней. Вот там газ, плита электрическая сразу идет по технике безопасности. За квадратный... 160 тысяч за квадратный. Ғабит Мүсірепов ауданынан кейін Айдарбек Сапаров ат басын іргедегі айыртауға бұрды. Алғаш аялдаған ауыл мектебі биыл күрделі жөндеу көрген Казанка. Облыс әкімі оқу ошағын аралап, атқарылған жұмыспен танысып шықты. Сабақ отып жатқан кабинетке де бас соқты. Мұнда аймақ басшысы ұлағатты ұстаздарды сапалы білім беруге шақырды. Сабақты дұрыс беріңіздер, барлығының жағдайы жоқ репетитор алатын. Сондықтан білім саласы дұрыс болу керек бізде. Балаға көңіл бөліңіздер, жақсы тәрбие беріңіздер, жақсы білім беріңіздер. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі жергілікті тұрғындармен де кездесті. Жүздесуде ауыл халқы жедел жәрдем көлігін сұрады. Бұқараның бұйымтайы жерде қалмайды. Мектеп ремонттан өтті,
клуб жасалды. Енді денсаулық саласында біз байқау керек. Бір скорды берейік. Сонда адамдар шығайда кетіп кетеді. Сондықтан тапсырма берем, осы биыл беретін болыңдар. Ал бұл саумал көлдегі бас қосу. Жиын шымалдығын облыс әкім ашты. Артынша аудан басшысы сөз алды. Баяндамадан бірер жұмыс атқарылғанын ұғынамыз. Дегенмен шешуді қажет ететін мәселелер әлі де бар. Ақшаның игерілмеуі халықтың көшуі тұрғындардың тұрақты пай алуы. Соңғысы әділ шаруаларға тікелей байланысты. Өкінішке қарай, Айыртауда мұндай жандар аз сияқты. Адамдар бір серіктестіктен екіншісіне жиі ауысатын болған. Бүгін жағдайы бар. Көмектесіп пайын алып отса, сол қазесі мен шаруашылықтың жалғастыра берген дұрыс қой. Оны да дұрыс түсіндіру керек. Секіре бергенде пайда жоқ. Ол обещать етеді, енді жүн бермей қойды. Сондықтан оны да біз байқастыру керек барлықтарымыз. Айыртауда білім деңгейі төмен. Бұған ОБТ нәтижесі дәлел. Денсаулық сақтау саласында да мәселе бар. Аудандық аурухана 5 бірдей дәрігерді қажет етеді. Айыртауда тұрмасақ қайда тұрасың? Керемет ауа, керемет природа. Жағдай жасап жүйелеп берсеңіздер, жаңағы бес врашты тауып алуға болады ғой. Адамдар әрине бүгін Көкшетауға барады, Петропавлға барады. Онда ауданның әкіміне тапсырам, вместе с управлением здравоохранения обеспечить дефицит врачей. Полгода вам срок даю, на контроль возьму лично сам. Жильем обеспечить. Сейчас подъемные хорошие у нас. Самый больший подъем среди областей мы платим. Самал көлдегі орталық қазанды қалыпқа келтіруді қажет етеді. Жөндеу бойынша жобалық сметалық құжаттары да әзір. Алайда нысан келесі жылы жөнделмейді. Облыс әкімі мәселе 2024-те шешілетінін айтты. Жиын соңында Айдарбек Сапаров жөнделген жолдарды күтіп ұстауды тапсырды. Байболат Бектемірұлы, Ренат Шамшудинов, МТРК.